Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Есімім Дәурен Тойбасы, математика пәнінің мұғалімі. Бүгінгі біздің сабағымыз бұл математикалық сауаттылыққа кішігірім қайталау болады. Бүгінгі біздің тақырыбымызда көріп тұрғанымыздай ықтималдылық есептерін қарастырамыз. Дерекле математикалық статистика және комбинаториканың есептерін қарастыратын боламыз. Егер сабаққа дайын болсақ, онда қолымызға қалам дәптерімізді алып, онда сабағымызды бастайық. Сонымен оқушылар, бізде бірінші есептен бастайық. Бірінші есепте көріп тұрғанымыздай, бізде бөлгіштерге байланысты берілген жай бөлгіштер, және бөлгіштер, әртүрлі бөлгіштер деген тақырып. Енді осыған байланысты есептерін қалай шығарамыз. Бірінші бөлгіштер санын табыңыз. Кез келген санның біз бөлгіштерін білеміз. Мысалы, 20 деп алатын болсам, 20-ның бөлгіштері дегеніміз не? 20-ның бөлгіштері дегеніміз 20-ны қалдықсыз бөлетін сандар. 20-ны біз 1-ге бөле аламыз, 2-ге, 20-ны біз 4-ге бөле аламыз, я? 20-ны 3-ге бөлетін болсақ, калькулятордың артында уже сандар көп болып кетеді. Сондықтан 20, мысалы, 3-ге бөлінбейді. 20 4-ке бөлінеді, 5-ке бөлінеді. Одан кейін 10-ға бөлінеді, 20-ға бөлінеді. Яғни 20-ның бөлгіштері дегенде 20-ға бөле алатын сандарды біз айта алады екеміз, я? Бөлгіштері. Сонымен оқушылар, біз осының бөлгіштерін санын іздеуіміз керек. Сонда 20-ның бөлгіштерін саны қанша болды бізде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 болды. Енді біз келесі мына жердегі 1000 деген санның бөлгіштерін анықтауымыз керек. Енді бұны анықтау өте қиын. Яғни 1000-ның бөлгіштері өте көп қой. 1-ге бөлінеді, 2-ге, 4-ге, 5-ге, 10-ға, 100-ге, 1000-ға, 200-ге деп кете береді. Сондықтан оның анықтауының өзінің бір әдісі бар. Қазір сол әдіспен бөлісетін боламыз. Онда мұқият тыңдайық. Ең бірінші оқушылар, бізге берілген 1000 деген санды біз не істейміз? Бөлгіштерге жүктейміз. Жай бөлгіштерге жүктейміз. Сонымен 1000-ды оқушылар осылай жазып аламыз. Ең бірінші 1000-ды 5-ші сыныпта өтетін еді қой. Ең бірінші 1000-ды неге бөлеміз? 2-ге бөлеміз, я? 2-ге бөлеміз, ол қанша болады? 500 болады. 500 қайтадан 2-ге бөлсе, 2-ге бөлеміз, ол бізде 250 болады. 250 тағы да 2-ге бөлінеді, 2-ге бөлеміз, ол бізде 125 болады. Ал 125 оқушылар 2-ге бөлінбейді. 2-ге бөлінбесе, біз оны 3-ге бөлеміз, я? 125 тоже 3-ге бөлінбейді. Онда келесі 5-ге бөлеміз. Есімізде ғой. 5-ке бөлетін болса оқушылар 25 шығады. 25-ті біз тағы да 5-ке бөлеміз, өйткені 25 5-ке бөлінеді. Сонда 5 шығады, ал 5-ті 5-ке бөлеміз. Сонда бізде ең соңғы результат 1 болады. Яғни оқушылар жай көбейткіштерге жүктеген кезде ең соңғы саны 1-мен аяқталу керек. Енді оқушылар жазамыз. 1000 дегеніміз не болды? 1000 дегеніміз, қараңдар оқушылар, 2 қанша рет тұр? 3 рет тұр ма? Олай болса 2-нің 3 дәрежесі. 5 қанша рет тұр, 3 рет тұр ма, онда 5-тің 3 дәрежесі ретінде жазбаламыз. Я, осылай жазбаламыз. Яғни 1000 дегеніміз оқшар, 2-нің 3 дәрежесі, 5-тің 3 дәрежесі. Енді осыны анықтап болғаннан кейін бөлгіштер санын қалай табамыз? Бөлгіштер санын табу үшін дәрежелеріне 1-ді қосып, өз ара бір-біріне көбейтеміз. Яғни, мына тұрған 3-ге дәрежелері 3 және 3 тұр ғой. Осыған 1-ді қосамыз. 1-ді қоссақ бұл қанша болады? 4 болады. Мынаған 1-ді қоссақ қанша болады? 4 болады. Енді осы 4 пен 4-ті көбейтсек, бізде қандай сан шығады? 16. Сонда 1000-ның қанша бөлгіші бар екен? 16 бөлгіші бар екен. Давайте мына 20-ны тексеріп көрейік. 20-ның қанша бөлгіші пайда болды бізде? 6 бөлгіші пайда болды, я? Қазір біз осы формулаға салып көрейік. Кеттік 20. 20-ны оқшар неге бөлінеді? 20-ны әрине ең бірінші 2-ге бөлеміз, 10. 10-ды неге бөлеміз? 2-ге бөлеміз, 5. 5-ті неге бөлеміз? 5-ке бөлінеді, я? Сонда бұл 1 болады. Сонда оқшар бұл не деген мағынаны береді? 2 2 рет және 5 1 рет қайталанып тұр. Бұның мағынасы 2-нің 2 дәрежесі 5-тің 1 дәрежесі деген білдіреді. Яғни 2 2 рет жазылатын болса, бұл 2-нің квадраты. 5 1 рет жазылса, 5-тің 1 дәрежесі деп жазамыз. Енді оқшар осы дәрежелерін қоршап аламыз да, бұған біз не істейміз? 1-ді қосамыз. Сонда 2-ке 1-ді қоссам бұл 3 болады, 1-ге 1-ді қоссам 2 болады. И бұларды бір-бірінен көбейтсем, сонда 6 деген сан шықты. Шынымен де бізде 20-ның 6 бөлгіші болды. Біз оны формула бойынша тексерсек те 6 бөлгіші болды. Сонымен не істейміз? Бірінші жүктейміз, дәреже түрінде жазамыз. Дәрежелерге 1-ді қосып, өз ара көбейтеміз. Енді сол ереже бойынша 1200-дің бөлгіштер санын анықтайық. Давай 2-ге бөлеміз. 600, 2-ге бөлеміз,
302-ге бөлеміз, 150-ге бөлеміз, 75. Енді оқшар 75 2-ге бөлмейді, 3-ге бөліп көреміз. 3-ге бөлінеді 25. Енді 25 3-ге бөлінбейді. Одан кейін 5-ге бөлеміз. 5 и 5-ті 5-ке бөлеміз, соңы 1-мен аяқталады. Енді оқшар 1200 дегеніміз бұл не екен? 2 қанша рет тұр? 1, 2, 3, 4. Яғни оқшар 2-нің 4 дәрежесі, 3-тің 1 дәрежесі, өткен 3 бірақ рет қайталанып тұр, және 5-тің 2 дәрежесі деп аламын. Енді дәрежелерін қоршаймын, 4-ті, 1-ді, 2-ні қоршаймын, және жаңа айтқанымыздай дәрежелерге 1-ді қосып шығамыз. Енді мынау 4 емес, 5 болды, мынау 1 емес, 2 болды, мынау 2 емес, 3 болды. Себебі дәрежелеріне 1-ді қосып шықтық, және оқшар бір-біріне көбейтеміз. Сонда 5, 2, 3-ті көбейтетін болсақ, 30 деген сан шықты. Бұның мағынасыне 1200-дің 30 бөлгіші бар екен. Келесі оқшар 105-ке кірсек. 105-тің бөлгіштерін табу үшін бірінші бұл 2-ге бөлеміз, әрине 2-ге бөлмейді, 3-ге бөлеміз, 3-ге бөлсек 35, 35 3-ге бөлмейді, келесі 5-ке бөлеміз, е? Одан кейін барып 7 болады, 7-ні 7-ге бөлеміз, 1 болады. Сонда бұл 3-тің 1 дәрежесі, 5-тің 1 дәрежесі, 7-тің 1 дәрежесі. И осы дәрежелерге оқшар біз 1-ді қосып жазамыз. Сонда 2, 2, 2. Бұлардың көбейтінісі 8 береді. Сонда 105-тің қанша бөлгіші бар екен? 8 бөлгіші бар. Тексеріп көрсек те болады. Давайте бірге тексеріп көрейік. 105 1-ге бөлінеді, 5-ге бөлінеді, одан кейін барып 7-ге бөлінеді, осының 15-ге бөлінеді, 35-ге бөлінеді, және 105-тің өзіне бөлінеді. Қанша болды? 1, 2, 3, 4, 5, 6 болды ма? Так, әлі 2 бөлгіші бар. 21-ге бөлінеді, 7 болды ма? 105-ті 7-ге бөлсе қанша? 15, е? 1, 3 бар. 3. Міне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 бөлгішін осылай шығаруға болады екен. Келесі, әртүрлі жай бөлгіштер санын табыңыз. Бұл вообще мопаңай. Әртүрлі жай бөлгіштер санын табу үшін біз жай ғана жіктейміз. 150-ді 2-ге бөлем, 75. 75-ті. Енді оқшар 2-ге бөлінбесе 3-ге бөлем. 25, оны 5-ке бөлем 5, 5-ке бөлем 1. Сонда оқшар 150-дің әртүрлі жай бөлгіштері 2, 3, 5 деген сандар. Міне, көріп тұрғанымыз 2, 3, 5 деген жай сандардан тұрады екен. 210-ның әртүрлі жай бөлгіштерін анықтайық. Ең бірінші 2-ке бөлеміз 105, 3-ке бөлеміз 35, 5-ке бөлеміз 7, 7-ге бөлеміз 1. Сонда 210-ның жай бөлгіштері 2, 3, 5, 7 деген сандардан тұрады. Келесі 424-ті қарастырып өтейік. 2-ге бөлеміз 212, 2-ге бөлеміз 106, 2-ге бөлеміз 53. Ал 53 бұл бізде жай сан, 53-ке бөлеміз. Сонда 424-тің оқшар жай бөлгіштері, әртүрлі жай бөлгіштері бұл 2 және 53 деген сандардан тұрады. Так, оқшар осы нәрсе түсінікті деп ойлаймын. Яғни біз не істейміз? Дәрежелердің бірінші бөлгіштер санын анықтау үшін біз жай көбейтуге жасап аламыз, дәрежелерін анықтаймыз, оған 1-ді қосып көбейтеміз. Әртүрлі жай бөлгіштер дегеніміз мына оң жақтағы сандар. Келесі бетке өтейік. Енді келесі бетте бұл комбинаторика байланысты есептер. Енді соған байланысты есептер қарастырайық. Бірінші есеп. Қорапта 10 қалам бар. Неше түрлі әдіспен 3 қаламды таңдауға болады? Яғни біз қарамай 3 қаламды қанша түрмен таңдай аламыз? Қарамай емес, қарапта болады. Неше түрлі таңдаумен болады? Сонымен оқшар, бізде 3 қалам бар. Яғни мен 3 қалам таңдауым керек 10 қаламнан. Мен міндетті түрде оқшар 3 сызық сызамын. Бұның мағынасы не? Яғни бұның мағынасы мен 3 қалам таңдап жатырмын деген сөзді білдіреді. Мына сызықтардың мағынасы бұл мүмкіндіктер. Бірінші қаламды мен неше қаламнан таңдаймын? Бірінші қаламды оқшар мен 10 қаламнан таңдаймын. Яғни 10 қаламның ішінен мен бірінші қаламды таңдаймын, е? Сосын бір қаламды таңдадым. Екінші қаламды мен қанша қаламның ішінен таңдаймын? Екінші қаламды уже 9 қаламның ішінен таңдаймын. Яғни екінші қаламды таңдау мүмкіндігін 9. Ал үшінші қаламды мен 8 қаламның ішінен таңдаймын. Өйткені мен 2-ін таңдап қойдым ғой, сонда 8 қалам қалды, яғни 8-дің біреуін аламын, е? Осыны жазып болғаннан кейін барып оқшар, үшеуі де бұл қалам болғандықтан 3-тің факториалына бөлеміз. Яғни үшеуі де бір де заттан да жатырмын ғой, үшеуі де қалам, сондықтан 3-тің факториалына бөлемін. Енді 10 көбейту 9 көбейту 8 дейм, 3-тің факториалы деген оқшар осы санға дейінгі көбейтінісі. 3-тің факториалы бұл 1, 2, 3-тің көбейтінісі.
енді осыларды көбейтіп шығамыз. 19, 8-ге бөлсек 720, оны 2-ге бөліп жерсек оқшар 360. Сонда 10 қаламның ішінен 3 қаламды таңдау менің әдісім 360 түрлі тәсілмен 10 қаламның ішінен 3 қаламды таңдай алады екен. Келесі, 9 оқушыдан 2 оқушыны неше түрлі тәсілмен таңдауға болады. Бұл да дәл сондай оқшар. Мысалы, біз класқа кіреміз. Класқа кіретін болсақ, бізде қанша оқушы отыр екен? 9 оқушы отыр. Бізге 2 оқушыны таңдауым керек. Бірінші оқушыны мен қанша оқушыдан таңдаймын? Әрине, 9 оқушыдан таңдаймын. Сөйтіп тақтаға шығарам. Енді екінші оқушыны мен қанша оқушыдан таңдаймын? Әрине, 8 оқушыдан таңдаймын. Өйткені бір оқушы тақтада тұр. Енді мен 2 оқушыны таңдап жатқандықтан оқшар, мен 2-нің факториалына бөлем. Өйткені мен 2 оқушы таңдап отырмын. И 9 көбейту 8, 2 факториал деген 1 көбейту 2. Сонда 9-ды 8-ге бөлсек 72, оны 2-ге бөлеміз, сонда бізде 36 деген санға тең. Яғни 36 түрлі тәсіл бар екен. Келесі, 12 оқушыдан бір старста және бір көмекшіні неше түрлі тәсілмен таңдай алам. Яғни оқшар, мен бұл жерде тоже 2 оқушы таңдап жатырмын, бірақ біріншісі бұл жерде старста және екіншісі бұл көмекші қызметін атқарады. Мен старстаны 12 оқушыдан таңдаймын, көмекшіні 11 оқушыдан таңдаймын. Бұл жерде мен бөлмеймін. Неге? Өйткені старстаны бөлек таңдап жатырмын және көмекшіні бөлек таңдап жатырмын. Егер мен просто 2 оқушыны таңдайтын болсам, ол кезде мен бөлетін едім. Ал әрқайсына жеке-жеке міндеттер беретін болсам, оқушылар мен ол кезде бөлмейді екенмін. Сонда просто 12-ні 11-ге көбейте саламыз, бұл бізде 132-ге тең болады. Яғни 132 түрлі тәсілмен таңдауға болады екен. Енді оқушылар, дәл осындай сұрақ, бірақ чуть-чуть басқаша. 15 оқушыдан 2 оқушыны Алматыға, 3 оқушыны Астанаға неше түрлі тәсілмен жіберуге болады? Яғни мен не істеймін? Алматыға оқушылар 2 оқушыны жіберіп жатырмын, ал Астанаға 3 оқушыны жіберіп жатырмын. Жақсы? Енді мен Алматыға бірінші қанша оқушыдан таңдаймын? 15 оқушыдан таңдаймын. Келесі екіншісін 14 оқушыдан таңдаймын, өйткені бір оқушы тақтада тұр. Енді қараңдар оқушылар, арғарай уже Астанаға таңдау басталды. Астанаға уже 13 оқушыдан таңдаймын, ой, себебі 2 оқушыны Алматыға таңдап қойдым. Келесінде 12, сосын 11 болады. Енді оқушылар, 2-ін мен Алматыға жіберіп жатқандықтан, 2-ін бір қалаға жіберіп жатқандықтан 2-нің факториалына бөлем. Ал Астанаға 3-ін жіберіп жатқандықтан 3-нің факториалына бөлем. Я осы мәселені ескергеніміз дұрыс. Яғни 5-тің факториалына бөлмейміз. Яғни 2-ін Алматыға кетіп жатыр, 2-нің факториалына бөлем. 3-ін Алматыға кетіп жатыр, 3-тің факториалына бөлемін. Енді оқушылар, арғарай чисто есептеу, 15 көбейту 14 бөлінген 2, 1 көбейту 2, 13 көбейту 12 көбейту 11, астында не болады? 3-тің факториалы 1 көбейту 2 көбейту 3. Осы жерде оқушылар, біз қысқарту әдісін қолдансақ болады. Қараңдар, мына 2 мен 12-ні қысқартамын. 12-ні 2-ге бөлсем 6. 6 мен 3-ті қысқартамын. Мұнда менде 2 қалады. Келесі 2 мен 14-ті қысқарамын. Мұнда 7 қалады. Енді қалған сандарды просто калькулятормен көбейтіп шығамыз. 15 көбейту 7, көбейту 13, көбейту 2, көбейту 11. Сонда 30030 деген сан шықты. Бұның мағынасы 15 оқушыдан 2 оқушыны Алматыға және 3 оқушыны Астанаға апарудың 30030 түрлі тәсілі бар екен. Яғни 15 оқушыдан жалпы 2 оқушыны Алматыға, 3 оқушыны Астанаға жіберетін 30030 түрлі тәсіл құрастыруға болады екен. Так. Ары қарай жалғастырамыз. Келесі 7-ші тапсырмаға келдік. 7-ші тапсырмада бізде ықтималдылыққа байланысты есеп берілген. Так, қарастырып өтейік. Бірінші күрешінің жарыстың келесі кезеңіне өту ықтималдылығы 0.17-ге тең, екіншісінің 0.18-ге тең. Екі күрешінің де келесі кезеңге өту ықтималдылығын сұрап жатыр. Яғни оқушылар, бұл жерде бізде екі күреші бар. Мынау бірінші күреші, екінші күреші. Бірінші күрешінің келесі кезеңге өту ықтималдылығы бізге берілген. Ол қандай деп тұр? Оныңғы 0.17 деп тұр. Ал екінші күрешінің өту ықтималдығы бұл 0.18 деп берілген. Енді сұрақ, бірінші күрешінің келесі кезеңге өтпеу ықтималдығын қалай табамыз? Яғни оқушылар, өтпеуді білдіру үшін бірдің үстіне сызық қоямыз. 0.17 бұл өту болса, өтпеуін анықтау үшін бірден азайтамыз. Бір деген бұл мына бір емес, бұл басқа бір. Бірден 0.17 азайтамыз, сонда оның өтпеу ықтималдығы 0.13.
Ал екінші күрешінің келесі кезеңге өтпей оптималдан анықтау үшін бірден азайтамыз 0.18-ді, сонда 0.12-ке тең. Жалпы бір дегеніміз не? Бір дегеніміз максимум ықтималдылық. Өтетіні мысалы 0.12 болса, өтпейтіні 0.18 деген де оң. Так, енді екі күрешінің де келесі кезеңге өту ықтималдылығы деп сұрап жатыр. Біріншісі де, екіншісі де бізде не істеу керек? Өту керек, иә? Бірінші күреші де, екінші күреші де өту керек. Мұнда 1-2 дегеніміз күрешінің нумерациялары. Біріншісінің өтуі бізде оқшар, бұл 0.17-ге тең. Екіншісінің өтуі 0.18-ге тең. Олардың ықтималдықтарын көбейтеміз, сонда жауабы 0.126 болады. Яғни екі күрешінің де келесі кезеңге өтуі 0.126. Екі күрешінің де келесі кезеңге өтпеу ықтималдылығы, яғни бірінші күреші өтпейді, екінші күреші де өтпейді. Бірінші күрешінің өтпеуі бұл 0.13, екінші күрешінің өтпеуі 0.12. Осыларды бір-біріне көбейтеміз, сонда 0.106-ға тең. Келесі, екі күрешінің бірі өтіп, бірі өтпеуі. Яғни бұның мағынасы біріншісі өтіп, екіншісі өтпей қалуы мүмкін, немесе біріншісі өтпей, екіншісі өтіп кетуі мүмкін. Деген осындай екі жағдай қарастырамыз. Ары қарай оқшар, бұның біз не істейміз? Ықтималдықтарын жазып шығамыз. Біріншісінің өтуі бұл 0.17-ге тең, екіншісінің өтпей қалуы бұл бізде 0.12-ге тең, қосу. Біріншісінің өтпеуі 0.13 болса, екіншісінің өтуі 0.18. Мәліметтерді оқшар мен мына жерден алып жатырмын. Сонда бұл 0.14 қосылған 0.24. Сонда екеуінің біреуі өту дегені бұл 0.138-ге тең. Екі күрешінің кем дегенде біреуінің өтуі деген біреу өту ықтималдығын сұрап жатыр. Яғни екі күрешінің кем дегенде біреуі өту керек. Бұның мағынасы не? Бұның мағынасы біріншісі өтіп, екіншісі өтпей қалуы мүмкін. Немесе біріншісі өтпей, екіншісі өтуі мүмкін. Немесе екеуде өтіп кетуі мүмкін. Не, кем дегенде біреу деген сөз, біріншісі өтпей қалуы мүмкін, немесе екіншісі өтпей қалуы мүмкін, немесе екеуде өтуі мүмкін дегенді білдіреді. Енді оқшар осылардың біз ықтималдықтарын жазып шығамыз. Біріншісінің өтуі бізде 0.17, екіншісінікі 0.12, өтпей қалуы біріншісінікі 0.13, 0.18, екеуінде өтуі 0.17, 0.18 деп көбейтіп шығамыз. 0.114 қосылған 0.124 қосылған 0.126, сонда бұларды қосатын болсам, мынаны қоссам 80, 0.194. Яғни оқшар, кем дегенде біреуінің өтуі 0.194. Жалпы 0.194 деген не? Бұны процентке айналдыру үшін 100-ге көбейтетін болсақ, 94% білдіреді. Яғни минимум біреуінің келесі кезеңге өтуі 94% дегенді білдіреді. Яғни мүмкіндік өте жоғары. Так, ары қарай жалғастырамыз оқшар. Келесі 8-ші тапсырма. Бұл бізде Диригле принципіне байланысты тақырып. Так, жәшікте 10 сары, жәшікте 10 сары, 15 көк, 5 жасыл шар бар. Жәшіктен қарамастан алынған бір шардың сары болу ықтималдылығын сұрап жатыр. Яғни оқшар, ықтималдылықтың формуласын жазып жіберейік. Ықтималдылық дегеніміз бұл не еді? Керек затты біз неге бөлеміз? Жалпы затқа бөлеміз, иә? Жалпыға бөлеміз деп біз келіскен болатынбыз. Сонымен оқшар, мен қазір қандай шарды шығаруым керек? Сары шар шығаруым керек. Сары қанша менде? Керек 10. Сонда сары шардың шығу ықтималдығы оқшар 10 шардан қанша? Бәрін қосамыз. 10-ды, 15-ті, 5-ті қоссам 20, 30. Яғни 30-дан 10 қысқартатын болсам 3-тен 1. Сары шардың шығу ықтималдығы 30-дан 10, немесе 3-тен 1. Ал бір алынған шардың көк болушы, яғни мен бір шар аламын, оның көк болу ықтималдығы деп сұраса, жалпы маған қанша көк бар, яғни маған көк керек, ол 15, қаншадан 30-дан, сонда бұны қысқартатын болсақ 2-ден 1. Яғни көк шығу ықтималдығы 2-ден 1, яғни 50% дегенді білдіреді. Неге? Өйткені жартысы көк емес пе? Ары қарай, екі шардың сары болуы. Мен екі шар таңдаймын, екеуінде маған қандай түс болу керек? Сары түс болып шығуын сұрап жатыр. Олай болса, оқшар бұл жерде былай жасаймыз. Қарандар оқшар, екеуінде менде қандай түс болу керек? Сары түс болу керек, ә? Так. Бұл жерде бір қызықты момент бар, сол моментпен бөлісейін.
Сонымен біріншісінің сары болуы ол түсінікті. Яғни біріншісі бізде барлығы 10 шар бар, сары шар бар 30-дан. Яғни мен бірінші шардың сары болу ықтималын оңай таба алам, себебі 10 шардың 10 шар бар, соның біреуін алуым керек. 10 сары шардың біреу, яғни 10-нан 30. Енді оқшар, екінші мен сарыларды деген кезде мен бір сары шарды шаратын болсам, енді екінші подходымда мен қанша сарыдан іздеймін. Өже менде 10 емес қой ол жерде, мен бір сарыны шарып қойсам, онда қанша шар бар? 9 сары шар бар. Қаншадан? 29-дан. Неге? Өйткені бір сары шар сыртта тұр. Басында 10 еді, мен біреуін алып қойдым, 9 сары шары бар, және шарлардың саны 29 болды. Енді оқшыларды оқса, осыларды біз көбейтеміз. 10-ды 9-ға көбейтемін 90, 30-ды 29-ға көбейтемін, сонда бір сан шығады, қазір 870 болады. Арғарай қысқартамыз, сонда 9 бөлінген 87, бұлар тағы да 3-ке қысқарады, 3 бөлінген 29. Яғни екі шардың да сары болу ықтималдығы 29-дан 3-ке тең. Келесі, екі шарында көк болу ықтималдығын сұрап жатыр, яғни бізде біріншісінде екіншісінде көк. Біріншісінің көк болу ықтималдығы оқшар, бұл 15 шардан 30-ы. Яғни бірінші 15 көк бар, соның 30 шардың ішінен 15 көк шар бар, яғни соның ықтималдығы. Ал екіншісінің көк болу уже 15-тен емес, уже 14-тен болады. Неге? Өткені мен бір көк шарды уже шығарып қойдым. 14 барлық шар уже 29 болды. Енді оқшар, осы жерде біз бірден қысқартсақ та болады екен. 15 пен 30 қысқарады, мұнда 2, мұнда 1. 14 пен 2 қысқарады 7, сонда бұл 29-дан 7 болды. Екі шарында оқшар көк болуы 29-дан 7 екен. Келесі, екі шардың да бірдей түсті болуы. Екі шар аламыз, екеуінде бірдей түстер болуы дейді. Бұл жерде біз жағдайлар қарастырамыз. Қандай кездері бірдей түс болады? Әрине, мысалы сары-сары болғаса, немесе көк-көк болғанда, немесе жасыл-жасыл болғанда бұлар бірдей түс болады. Енді сары-сары шығудың ықтималдығын қарастырайық. Сарының шығу ықтималдығы бұл 30-дан 10, келесі сарының шығуы 29-дан 9. Көктің шығуы 30-дан 15, екінші көктің шығуы 29-дан 14. Жасылдың шығуы 30-дан 5, екінші жасылдың шығуы 29-дан 4. Яғни оқшар, мыналардың әрқайсын жеке-жеке оқиға ретінде аламыз да, сөйтіп бұлардың бәрін бір-біріне қосып шығамыз. Так, бөлімдері 870, 870, 870, 870 деп жазып аламыз. Так, 10-ды 9-ға бөлемін, 90 қосылған, 15-ті 14-ке бөлеміз. 210 және қосылған 20. Так, мұнан қоссам 320, 870-ден болады. Бұларды мен қысқартамын, жауабы 87-тен 20, 32 екен. Яғни мен екі шар аламын, осы екі шардың бірдей түсті болу ықтималдығы 87-тен 32 тең. Яғни олар сары-сары болуы мүмкін, немесе көк-көк болуы мүмкін, немесе жасыл-жасыл болуы мүмкін дегендей. Так, жақсы. Келесі оқшар 9-ші тапсырмаға өтейік. 9-ші тапсырманда бізде екі барабан бар, яғни мына жерден бастап бұлар бір-бірімен айналады. Енді барабандарды 4 бірдей бөлікке бөлінген, әр барабанды бір айналдырғанда шыққан сандардың қосындысы 5-ке шығу ықтималдығы деп айтылған. Енді оқшар, жалпы бірінші барабан мен екінші барабандағы қандай сандарды қосатын болсақ, 5 болады, бірінші соны анықтауымыз керек. Мысалы, бірге нені қоссам 5 болады, бірге 4-ті қоссам болады, так. Басқа бар ма? Жоқ. Енді 2-ке нені қоссам 5 болады, 2-ке 3-ті қоссам. Бірінші барабандағы 2 мен мұнда 3. 3-ке нені қоссам 5 болады, 3-ке 2-ні қоссам. Және 4-ке нені қоссам 5 болады, ондай жоқ. Сонда менде оқшар қанша түрлі вариант бар? 6 түрлі вариант депмін ғой. 3 қана түрлі вариант бар, яғни 3 түр бар. 1 мен 4 шықса, 2 мен 3 шықса, 3 пен 1 3 пен 2 болса болмай, 3 пен 2 болса бұлар менде 5 болады. 3 вариант бар екен. Қанша варианттан дейтін болсақ, оқшар, бұл жерде бізде мына жақта 4 сан бар, 4 сан бар, 16 вариант болады. Не үшін 16 вариант болады? Қарандар, бірінші барабандағы 1 мен 2 шығу мүмкін, 1 мен 3 шығу мүмкін, 1 мен 4, 1 мен 5 шығу мүмкін. Дәл сол секілді 2 мен 2, 2 мен 3, 2 мен 4, 2 мен 5 шығу мүмкін. 3 пен 2, 3 пен
3, 3 пен 4, 3 пен 5 шығу мүмкін барабан, яғни бірінші барабан, ау екінші барабан, және 4 пен 2, 4 пен 3, 4 пен 4, 4 пен 5 шығу мүмкін. Осыларын арасында қосындысы 5 беретін 1 мен 4, 2 мен 3, 3 пен 2 ғана. Сонда барлығы бізде оқшар 16 жағдай бар, осы 16 жағдайдың тек қана 3-і ғана қосындысы 5 болады. Сонда қосындысы 5 болатынның ықтималдығы 16-дан 3 деп жауап бере аламыз. Яғни мұндай есептер оқшар келсе шығара аламыз деп ойлаймын. Жалпы қосындысын анықтап аласыңдар, қанша жағдайда бізде жалпы 5 болады, сөйтіп барлық жағдайда қарастырамыз, ә? Болды. Келесі оқшар 10-шы тапсырмаға келдік. 10-шы тапсырма бұл бізде дирихле принципіне байланысты. Дирихле принципімен танысып өтейік. Бізде қорапта 5 жасыл, 10 көк, 13 қара шар бар. Қораптан қарамастан кем дегенде 3 бірдей түсті шар шығарғаныңызға нақты сенімді болу үшін ең аз қанша шар алу қажет деп айтады. Яғни оқшар біз бұндай есепте қалай шығарамыз? 3 бірдей түсті шар дейтін болса, біз 3 бірдей түсті шарға жеткізбей әр қайсынан аламыз. Яғни қарандар, 5 жасыл шар бар, бізге 3-еуі бірдей болмау керек. Біз максимум жасылдан қанша аламыз, 2 ғана жасыл аламыз. 3-еу болса болмайды. Яғни 10 көктен оқшар біз қанша аламыз, 2 ғана көк аламыз. 3 көк алуға болмайды, 2 ғана көк аламыз. Және соңғысы бізде 13 қара бар, біз бұл жерден тек қана 2 қара ғана аламыз. Жақсы, әр қайсынан оқшар, мына жерде 3 деген сан берілсе, осыған бір сан жетпейтіндей әр қайсынан алып шығамыз, и ең соңында бірді қосамыз. Сонда 2, 2, 1-ді қосындысы 7. Яғни мен 7 шар алатын болсам, міндетті түрде 3 бірде түсті шар шығады. Егер де мынау менде жасыл болса, бұл 3 жасыл болады, егер көк болса, 3 көк, қара болса, 3 қара болады. Келесі 7 бірде десе не істейміз? Әр қайсынан неше алып шығамын? 6-ау алып шығамын, е? Так, мына жерге 6-ға саны жетпейтін болса, барлығын аламыз. 5 жасылдың барлығын аламын, себебі бұл 6-ға жетпейді. Мына жерден 10 көктің ішінен 6 көкті аламын, және плюс 13 қараның ішінен 6 қараны аламын. И плюс 1-ді қосамын. Бұл плюс 1-ді қосқан кезде уже бұл көк болса 7 көк болады, егер қара болса 7 қара болады. Сонда бұл есептің қосындысы 18. Егер мен 18 шар алатын болсам, міндетті түрде ішінде 7 бірдей түс шығады. Және оқшар соңғысы 12. 12 болса бұл не деп аламыз? Әрқайсынан 11-ді аламыз, е? Максимум 11-ден алып шығамыз. 11-ге жетпейтін болса барлығын аламыз. 5 жасыл бұл 11-ге жетпейді. 10 көк 11-ге жетпейді, және қарадан мен қаншама алам, 11-ді алам, и соңында плюс 1-ді қосам. Міндетті түрде оқшар, плюс 1-ді қосамыз. Сонда 5-ге алатын болсақ 6, 17, 28. Мен 28 шар алатын болсам, міндетті түрде менде 12 бірдей түсті шар шығады. Және оқшар келесі уже бізге именно түске байланысты айтылады. Қарандар, мына есеп пен мына есептің айырмашылығы не? Мына есепте 3 бірдей болса, біз әр қайсынан 2-ден алып шықтық, мында 7 болса 6-ден алып шықтық, және 12 болса 11-ден алып шық 1-ді қосамыз ғой. А именно мына жерде бір определенный түс болады. Бұл кезде біз қалай жасаймыз? Егер 3 жасыл дейтін болса, біз жасылдан басқасын бәрін аламыз. Яғни 10 көк пен 13 қараны алып аламын. Одан кейін барып 3 жасыл керек па? 3-ті қосамын. Сонда бұл менде 26-ға тең. Яғни 26 шар алатын болсам, оның ішінде міндетті түрде не болады? 3 жасыл болады. Дәл сол секілді 7 көк дейтін болса, мен көктен басқасын бәрін қосамын, 5 жасылға 13 қараны қосамын, және соңында 7 көкті қосамын. Сонда бұның жауабы 25 болады. Яғни мен 25 шар алатын болсам, оның ішінде міндетті түрде 7 көк шар табылады. Және соңғысы 4 қара дейтін болса, қарадан басқасын бәрін қосамын, яғни 5-ке 10-ды қосам, 5 жасылға 10 көк, және маған 4 қара керек, 4-ті қосам, сонда 19. 19 шар алатын болса, міндетті түрде оқшар оның ішінде 4 қара табылады. Келесі оқшар 11-ші тапсырмаға өтейік. 11-ші тапсырмада бізде дәптердің түстері туралы айтылған. Бізде не деп тұр? Сарыдан 20 штук, көктен 9, жасылдан 14 деп айтылған. Мына жерде так бір информация қалып кеткен. Барлық дәптердің саны 50. Так, шәшікке қарамастан неше дәптер алынса, олардың арасында бірдей түсті 7 дәптер міндетті түрде табылады деп айтылған. Яғни бізде бірдей түсті 7 болу керек. 7 деген мағынасы не? Біз әр қайсынан 6 алып шығамыз деген білдіреді. Сарыдан қанша аламыз? 6 сары аламыз.
көктен 6 көк аламыз, жасылдан 6 жасыл аламыз. Енді қызыл мен ақтың саны белгісіз, не істейміз? Бұлардың санын анықтау үшін 29, 14-ті қосайық. 14-ке 9 қоссам 23, 23-ке 20-ні қоссам 43, я? 20 қосу 9 қосу 14, бұл менде қанша болады? 43 болады. 43 болатын болса оқшар, қызыл мен ақтың қосындысы неше маңын білдіреді? Бұл жерде 7 деген сөз, яғни қызылдың саны мысалы 2, ақтың саны 5 деп аламыз. Енді оқшар, мына 2, бұл 6-ға жетпейді ғой, біз әрқайсынан 6-дан алып жатырмыз ғой. Ол болса 2 қызылды аламыз, и плюс ақтың саны бізде 5 қой, ол 6-ға жетпейді, сондықтан бұл 5-ті аламыз тоже. И плюс 1. Естеріне мет, плюс 1-ді қосамыз. Сонда 6, 6, 6, 18, 20, 25, 26. 26 дәптер алатын болсақ, оқушылар, міндетті түрде ішінен 7 бірдей дәптер табылады. Келесі оқушылар, 12-ші тапсырма. Бұл бізде математикалық, статистикалық байланысты тапсырмалар. Бұл тапсырманы біз қалай шығарамыз. Жалпы математикалық бізге x-тар беріледі. Осында бізде бір кесте тұрады. Осы кестенің ішінде бізде x-тар және оның ықтималдықтары береді. P дегеніміз, оқушылар, бұл біздің ықтималдықтарымыз. Енді математикалық күтімді қалай табамыз? Математикалық күтім дегеніміз бұл mx. Mx-ті табу үшін оқушылар, мына x астын мен үстін көбейтіп шығамыз. 5-ті неге көбейтеміз? 0,12 көбейтеміз, я? Астын үстін көбейтеміз. Плюс дейміз, одан кейін барып 6-ны 0,125-ке көбейтеміз. Плюс 7-ні 0,4-ке көбейтеміз. Плюс 10-ді 0,115-ке көбейтеміз. Так, көбейтіп шығайық. 5 көбейту 0,2. Осы мына жерден 1 шығады, қосу 3. 1,5 шығады, қосу 2-де 8, қосу 1,5. Осылардың оқшар мәндерін қосып шығайық. 1 қосу 1,5, қосу 2,8. 6,8. Яғни оқшар математикалық күтімін таптық. Оп-оңая, математикалық күтімін табу үшін астын үстін көбейтіп қосып шығамыз. Енді дисперсия дегеніміз не? Дисперсия деп атқамыз бұл dx. dx-ті табу үшін оқшар бізге mx квадрат табу керек. Mx квадрат дегеніміз не? Mx квадрат дегеніміз оқшар, x-ті квадраттап астына көбейтеміз, яғни 5-ті квадраттап астына көбейтеміз, 6-ны квадраттап астына көбейтеміз, 7-ні квадраттап астына көбейтеміз, және 10-ді квадраттап астына көбейтеміз. Так, 5-тің квадраты 25, көбейтемін 0,2. Қанша шығады екен? 5. Так, 5 плюс 6-ны квадраттайым. Көбейтемін 0,25-ке. 9 шығады. Қосу 7-ні квадраттайым. И оны көбейтемін. Қаншаға? 0,4-ке көбейтемін. 19-да 6. Және соңғысы 10-ді квадраттайым. 100 көбейтемін. Сонда 15. Сонда қосып шығам енді. 5 қосу 9. Қосу 19,6. Қосу 15. Қанша шықты? 48 бүтін 16-ға тең болды. Енді оқшар dx-ті қалай табам? dx-ті табу үшін оқшар mx квадраттан mx-тің квадратын азайтамын. Менде mx квадрат белгілі. 48.6 болды. Содан азайтамын ені mx-тің квадратын. mx деп атқамыз бұл мынау еді ғой. 6.18-дің квадратын азайтамын. 48.16-дан азайтамын. 6.18-ді көбейтемін 6.18-ге, 46-та 24 шығады, 46-та 24-ті енді азайтамын. 2.136. Мұны оқшар мен dx-ті таптым. Сонымен оқшар dx-ті табу үшін біз не істейміз? Бірінші оқшар mx-ті табу аламыз, сосын mx квадратты табу аламыз, одан кейін барып формулаға саламыз. dx-тің формуласы mx квадраттан mx-ті квадраттап азайтуымыз керек болды. Сонымен оқушылар, біздің болатын осы емтиханға дайындық тапсырмалар аяқталды. Осы тапсырмаларды жақсылап қарап алатын болсақ, және сұрақтары болса, сұрап алатын болсақ, жалпы 10 балдан 10 бал жинауға дейін болады. Келесі сабаққа дейін кездескенше оқушылар, сау болыңыздар. Бүгінгі математикалық сабақ, қайталау сабағы аяқталды.